Осы ақшыта сайлаушылардың дауысы әлде есептеліп жатыр. Әзірге Джо Байденнің құрама штаттарының 46-шы президенті болу үшін 6 дауыс қана жетіспей тұр. Қазір Байден 264 дауыс жинаса, оның қарсыласы ақшытың бүгінгі президенті Дональд Трамп 214 дауысқа ие болды. Жеңіске жету үшін үміткердің бірі 270 дауыс жинау керек. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, Мичиган мен Висконсин штаттарының таңдауы Байденге түскен. Десе де, кімнің жеңіске жеткен тап басып айту қиын, кімнің бәсі жоғары екен анықтау үшін Джорджия, Невада, Солтүстік Каролина, Пенсильвания мен Аляскада бюллетендерді санау жалғасып жатыр. Пошта бюллетендерін санау біраз уақытты алады. Біз жіберілген бюллетендердің 50%-ын қарап үлгердік. Бірақ әлі де санаққа түсетін миллиондаған бюллетен бар.